Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, суды аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Індетті ауыздықтау басты міндет. Бүгін денсаулық сақтау министрі тығырықтан шығудың бірнеше жолын ұсынды. Жұмыссыздарға мол мүмкіндік. Талғар ауданында жұмыспен қамтудың жол картасымен 1600-ден аса жаңа жұмыс орны құрылады. 2982 адам біздерде келіп өтініш білдірді. Оның ішінен 900 адамды қоғамдық жұмысқа жібердік. Сақтанғанды сақтайды. Алматы облысында өрт қауіпті кезеңі жүріп жатыр. Төтенше жағдай мамандары профилактикалық шараларға кіріскен. Үкімет 2025 жылға дейін халықтың цифрлық сауаттылығы деңгейін 87%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Бүгін ол 82,1%. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте айтылды. Жалпы Қазақстан адами даму индексі бойынша 189 елдің ішінде 50-ші орында. Елде 1826 роботты техника кабинеті, 447 зертхана, 1746 IT сыныбы мен 21 орталық жұмыс істейді. Сондай-ақ азаматтардың базалық құзыреттілігін дамытумен IT кадрларды дайындау мақсатында цифрлық білім ауқымды жобасы іске асырылады. Аталған жоба аясында жыл сайын 400 мыңнан аса азаматты оқыту көзделіп отыр. Қазақстандықтардың барлығы цифрлық алаңдарда жұмыс жасап, электрондық қызметтерді ала білу қажет. Осыған орай мынандай тапсырмалар береміз. Бірінші, цифрлық білім жаңа жобасын ауқымды іске асыру қамтамасыз етсін. Цифрлық дағдыларды оқыту, IT кадрларды даярлау және қайта даярлау бойынша бағдарламалар әзірлеу қажет. Сондай-ақ селекторлық отырыста қарастырылған тағы бір мәселе – көлеңкелі экономика. Ұлттық экономика министрінің айтуынша 2025 жылға дейін қадағаланбайтын экономика түсімдерін 20%-ға дейін төмендету қажет. Ол үшін стратегиялық даму жоспарында бекітілген бағыттар бойынша жұмыс жүргізуді тоқтатпау маңызды, дейді Руслан Даленов. Мәселен, салықтық ынталандыру, есепке алуды жеңілдету, цифрландыру және бизнесті тіркеуді оңтайландыру сынтылар. Көлеңкелі үлесті одан әрі төмендету үшін, бірінші, қаржы министрлігі және басқа да мүдделі мемлекеттік органдарға талдау жүргізіп, заңсыз валюталық экспорт-импорттық операцияларды жою жөнінде ұсыныстарды енгізуді тапсырамын. Бұл жұмысқа атамекен кәсіпкерлер палатасы атсалысын. Екінші, қаржы министрлігі қызметтерді цифрландыруды, ақпараттық жүйелердің интеграциясын, Қазақстан аумағында тауарлардың бақылауын жетілдіру бойынша жұмысты жалғастыру қажет. Денсаулық сақтау министрі мемлекет басшысына пандемия кезінде қарекет етудің 10 нақты бағытын таныстырды. Президентте бастаманы құптап, бірқатар шараны қолға алуды тапсырды. Дәл қазір халық дәрінің жетіспеуіне, жедел жәрдем қызметінің жұмысына көңілі толмайды. Ковидпен бірге келген түрлі вирустарда тұрғындарды әбігерге салды. Осы ретте Алексей Цой Қазақстанда дене қызуын түсіретін дәрінің жеткілікті екенін айтып, отандастарды сабырға шақырды. Министрліктің басшылығына эпидемия кезінде келген Алексей Цой мырза президентке халықтың сұранысына сай қарекет ету бойынша 10 бағытты таныстырды. Амбулаторлық деңгейде инфекцияны емдеу туралы қарапайым әрі түсінікті ескертпелер даярлау, дәрілік заттарды жеткізу мен сатып алу рәсімдерін жылдамдату, COVID-19 диагностикалауда цифрлық рентген аппараттарды пайдалануды кеңейту, зертханалар қуатын күшейту, үйде пациенттер үшін барынша қауіпсіз медициналық көмек көрсету, мобильді бригадалар мен тестілеулерді алу, консультацияларды қашықтықтан жүргізу, жасанды желдету аппараттарымен жабдықтау, жерлеу тәртібін өзгерту. Ал бүгін Алексей Цой брифингте дәрі-дәрмектің жетіспеушілігі мәселесіне байланысты тараған әртүрлі әңгімеге нүкте қойғысы келетінін айтып өтті. Мессенджерлер мен әлеуметтік желілердегі әртүрлі провокациялық әңгімелер халықтың алда керек боп қалар деп қор жинау мақсатында дәріханадан
дәрі-дәрмекті, әсіресе ыстық түсіретін препараттарды көптеп сатып алуына әкеп соқты. Мұндай препараттар біздің елімізде жергілікті деңгейде өндірілетін атап өткім келеді. Дүрбелеңді ескере отырып, дәрі-дәрмекті сатып алу мен жеткізу ережелерін қайта қарау туралы шешім қабылданды. Отандық өндірушілер дене қызуын түсіретін препараттардың ірі партиясын жеткізді. Ингивиримен 70 мың қаптама интерафлю жеткізілді. Оның 40 мың қаптамасы алдағы уақытта қоймаларға жеткізіліп, аймақтарға таратылады. Бас дәрігер пандемия кезінде жедел жәрдемнің жетіспеуі туралы да пікір білдіріп, жаңа такси түрінің іске қосылатынын да жеткізді. Бригадалар мен жедел жәрдем көлігінің жетіспеу мәселесі де өте өзекті болып тұр. Бүгінге дейін отандық өндірістегі 807 автокөлікті сатып алу туралы келісімге қол жетті. Сонымен бірге медициналық емес ұйымдардың көлігінің көмегімен корона такси қызметін іске қосу жоспарланып отыр. Бұл ұсыныстар ведомствоаралық комиссияның қарауына берілді. Қолдауға ие болар деген үміттемін. Ал бүгін 30 маусымнан бастап шектеу шараларының күшейтілетіні туралы ақпарат мессенджерларға тарап кетті. Аймақтардағы эпидемиологиялық ахуал мен бизнес ықпалды есепке ала отырып, біз бірнеше нұсқа ұсындық. Карантин енгізу немесе қатаң шектеу шараларын енгізу. Оның бәрі қазір қарастырылып жатыр. Түпкілікті шешімді мемлекеттік комиссия жақын арада қабылдайды. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Облыста карантин режимі сақталғанымен кейбір азаматтар өз денсаулығына жауапсыз. Қауіпсіздіктің қарапайым талаптарын сақтамайды. Салдарынан COVID-19 ауруын жұқтыру көрсеткіші аптасына 4-6%-ға жеткен. Бұл індетпен аймақта 700-ден аса жағдай тіркелген. Күн ысығалы адамдар далада жиі серуендейтін болды. Ол түсінікті. Тазауа жұтып сергу қажет. Бірақ қауіпсіздік шараларында естен шығармау керек. Бетперде киіп карантин талаптарын ұстаған жөн. Әйткенмен санитарлық нормалар сақталмайды. Әсіресе адам көп шоғырланатын орындар мен қоғамдық көліктерде қарапайым маска тағып, әлеуметтік ара қашықтықты ұстамайды. Кейбірі қорғаныш құралын тағу міндетті еместігін айтады. Ну мы раньше, я сама медсестра, мы не носили, только когда в учреждении. На улице нельзя одевать. Это общественное, когда полный народу там прочее. Маска тақпаған адам жауапкершілікке тартылмайды. Алайда өзгеге зиян келтірмеуді өзі ауырып, қалмаудың амалын қарастыру керек. Ал тұрғындар серуенге себепсіз шықпайтындарын айтады. Таза ауада демалса да, сақтық шараларын ұстайтындарын айтады. Індеттен қорғанудың жолдарын да жақсы біледі. Мұны біз тұрғындар арасында өткізілген сауалнамадан білдік. Өз басым ойлаймын, это зависит от каждого человека. Каждый человек за свое здоровье, за свою семью должен бороться, соблюдать эти. Мен ойлаймын, бұндай сұмдықтар болмайтын шығар деп. Маска тағамыз, қол жуамыз, жаңағы немене антисептик қолданамыз. Шыны керек ұйықтасақ та қасымызды алып жатамыз. Уже үйреншікті болып кетті. Дәрігерлер коронавирус инфекциясы таралуын болдырмау үшін адамдар ең бірінші карантиндік режимді қатаң сақтауы керек екенін айтады. Ол өздерінен гөрі жақын туыстарының денсаулығы үшін аса маңызды. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұқан, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Елде эпидахуалдың күрделі кезеңі жүріп жатыр. Қазір екінің бірінде тұмау дене қызуының көтерілуі жөтел демікпе жиілеген. Бұл өкпенің қабынуы артынша қауіпті індетке алып келу мүмкін дейді мамандар. Ал кеселді ауыздықтау әр азаматтың өз қолында. Дәрігер кеңесі бойынша ең алдымен әр 30 минут сайын медициналық сұйықтықпен қолды тазартып, үйдің ауасын желдетіп тұруы шарт. Адам көп шоғырланған жерлерге баруды да уақытша доғара тұрған абзал. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, қазір вирус организмде білінбей кездесіп жатыр. Сол себепті де симптомсыз науқастар көбейген. Мәселен, 3-ші маусымнан бері облыста клиникалық белгілер жоқ 1278 адам тіркеліпті. Көп адамдар жұмыс істейтін ұжымда жұмыс істесеңіз, міндетті түрде бетперде киіп шығу керек үйден. Неліктен өйткені жан жағыңыздағы адамдар жөтеліп шашалуы мүмкін, түшкіруі мүмкін. Сол кезде сіздің тыныс ағзаңызға жөтелген адамның шығарған демінен әртүрлі жұқпалы аурулардың қоздырғыштары сіздің ағзаңызға енуі мүмкін. Сондықтан бетперде киюді ұмытпай өзіңізбен бірге ала шығуыңыз керек.
Алматы облысында жұмыссыздарды еңбекпен қамтып, инфрақұрылымды қалпына келтіру қажет. Бұл екі міндет жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасының биылғы басымдығы. Осы орайда тек Талғар аймағының өзінде 46 жоба жүзеге асырылуда. Таулы аймақта орналасқандықтан Талғар қаласын суландыру, арықтар мен жолдарды жөндеу жұмыстары басты назарда. Сондықтан жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен биыл аудан орталығында 20 шақырымнан астам суару желісінің құрылысы басталған. Осы Павлова көшесі бойынша ек жағынан халыққа ыңғайлы болу үшін мына жерде өте көп жаңағы білім ордалары бар, аурухана бар. Соған байланысты тротуар жүйесі екі жағынан болады. Жолдың кеңдігі 10 метрген кеңдігі ұзарып адыр. Талғар қаласы кішкене таулы аймақта орналасқаннан кейін су жүйесі міндет түрде қажет бұл жерде. Жолды жөндеуге 1,5 миллиард ақша бөлінді. Аудан орталығындағы мектеп-интернат 1953 жылы салынған. Жарты ғасырдан астам уақытта әбден ескірді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында ғимаратқа күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 450 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Жоба игілігін жергілікті тұрғындарда көруде. Өйткені жұмыс іздеп жүргендер құрылысқа тартылып, нәпақасын тауып отыр. Мектеп-интернаты күрделі жөндеуден өтіп жатыр. 15-нде бастамыз, майдың. Құдай қаласа, қазір 50% жұмыс істелді. Сырғы августың 25-не дейін 100% өткіземіз. Қазір бізде 120 адам жұмыс істеп жатыр. Соның ішінде жаңа ТКЗ бойынша жұмыспен қамту орталығында 60 адам жұмыс істеп жатыр. Қазір президенттік шаралар кешенінің аясында Талғар аймағында инфрақұрылымдық жобалар 4 бағытта жүзеге асырылуда. Жұмысшылар мұнда жұмыспен қамту орталығы арқылы жіберіліп жатыр. Көпшілігі жұмыссыз жастар, дейді орталық директоры. Қазіргі таңда 2982 адам біздерде келіп өтініш білдірді. Оның ішінен 900 адамды қоғамдық жұмысқа жібердік. 48 адамды молодежный практикаға жібердік, 59 адамды әлеуметтік жұмысқа орналастырдық. Жол картасы бойынша, аудан бойынша 1600 адам жұмысқа орналастыруымыз керекпіз. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша ең көп жоба Алматы облысында жүзеге асырылуда. Нәтижесінде көп жұмыс орны ашылды. Жуырда 120 мың адам жұмыспен қамтылмақ. Роза Дүйсебаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Былтыр облыста 2500-ден аса жұмыссыз грант алған. Бүгінде олар өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Яғни жаңа бизнес идеяларын іске асыруға 100-200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 1 миллиард теңгеден аса грант алған. Бүгінде өз ісін бастаймын деген азаматтарға атаулы жоба аясында барынша қолдау көрсетілген. Гүлзира Құтымбетова көп балалы ана. Текелі қаласының тұрғыны былтыр кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен білімін жетілдірді. Мемлекеттік грант алды, жас кәсіпкер жеке сән салонын ашты. 2019 жылы кәсіпкерлер палатасына бар, бір ай көлемінде оқып, грант ал. Сол осы бизнесті аштым. Осы грант ұтып алғаныма қуаныштымын, ризамын. Ары қарай балаларымда жалғастырады деген үмітім бар. Бұл жер маған ыңғайлы. Бұл жер осы металлург микрорайонында ешқандай шаштара жоқ. Сол үшін мен осы жерді ниетіп алдым. И осы жердің тұрғындарына да ыңғайлы, жақсы, бәрі рахмет айтып жатыр. Еңбек бағдарламасының көмегіне текелілік Сұлтан Әбдіхамитов та жүгінген. 23 жастағы жігіт компьютер жабдықтарын жөндеуге икемі бар. Жобасын қорғап, жарты миллион теңге көлемінде грант ұтып, шеберханасына керекті жабдықтар алған. 2016 года я работал дома. Мен 2016 жылы үйде жұмыс істедім. Тек қоңыраулар бойынша істен шыққан компьютер жүйелерін жөндейтінмін. Ол кезде менің компьютер жөндейтінімді ешкім білмейтін, көп жұмыс болған жоқ, табыс та аз болды. Содан мен мемлекеттік бизнес бастау бағдарламасы бар екенін естідім. Жас кәсіпкерлерге қолдау білдіретін жобаны оқып, грант алдым. Қаржыға шеберханаға керекті құрал саймандарды толықтырдым. Қазір нәтижелі жұмыстың жемісін көріп отырмын. Бұл жоба біздің елімізде осы бағдарлама шеңберінде 4-ші жыл іске асырылып келе жатыр. Осы биылғы жылы
мынау Қазақстандағы орын алған, бүкіл дүниежүзінде орын алған жағдайға байланысты оқытудың онлайн түрі енгізіліп жатыр. Бұл жоба басталды. Қазір осы бірінші топта 1250 адамға жоқ адам оқып жатыр. Бұл жобаға жұмыссыз азаматтар қатыса алады, және өзісін жаңа бастаған кәсіпкерлер қатыса алады. Айта кету керек, мемлекеттік гранттарға бөлінген қаражаттың мақсатты пайдалануын кәсіпкерлер палатасы қадағалайды. Яғни сала қызметкерлері маркетингтік есеп-қисап сонымен қатар заң тұрғысынан тегін көмек көрсетеді. Мәселен, жыл басынан бері Алматы облысының 462 тұрғыны еңбек бағдарламасымен 250 миллион теңгеге жуық мемлекеттік грантқа ие болды. Елдана Серікбайқызы, Евгения Присяжная, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Тілсіз жаудың алдын алу басты міндет. Өңірде өрт қауіпті кезеңі жүріп жатыр. Жыл басынан бері облыс аумағында 17 орман өрті тіркелді. Материалдық шығын көлемі 20 миллион 292 мың теңге. Сол себепті төтенше жағдайлар саласының мамандары облыс аумағында профилактикалық шараларға білек сыбана кіріскен. Бұл қатарда Алакөл аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары да бар. Ауданда 2 орман, 1 дала өрті тіркеліп, 924 гектар жерді шарпыған. Сондықтан саладағылар Алакөл орман шаруашылығы, жергілікті атқарушы органдар және аудандық полиция бөлімі қызметкерлерімен сақтық шараларын өткізіп жатыр. Мәселен, демалушылар көп баратын жерлерге жазғы егіс алқаптарына рейдтер ұйымдастырды. Ондағыларға табиғат аясында өрт қауіпсіздік талаптарын сақтау туралы ақпараттық парақшаларын таратты. Жақпауларын жақсадық, өсіріп кетуін, қараусыз қалдырмауын және басқа да осы өрт қауіпті кезеңге байланысты түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Және орман шаруашылығы аумағына жақын орналасқан шаруа қожалықтарына түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, олардың шөп шабу және өрт қауіпті кезеңде берілген нұсқама береміз. Сол нұсқамаға сәйкес нұсқаманы қатаң сақтануларын сұраймыз. Орман дала өрттерінің алдын алу мақсатында аталған құрылым өкілдері минералдандырылған қорған жолақтарын орналастыру тәртібінде қадағалады. Әрі жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктеді. Сақтық жұмыстары аудан орталығы Үшарал қаласында да жалғасты. Адамдар көп жиналатын ірі сауда нысандарында келушілер мен сатушыларға өрт шыққан кездегі қауіпсіздік ережелері туралы айтылды. Сондай-ақ оларға төтенше жағдайда қандай іс-қимыл қолдану керектігін түсіндірді. Адамдар жаппай жиналатын үлкен объектілерде келесі өрт қауіпсіздік ережелері талаптарын сақтаған жөн. Оларды атап өтетін болсақ, электр құрылғыларының жарамды жағдайда ұстау, алғашқы өрт сөндіру құралдарын жарамды жағдайда ұстау және қол жетімді жерде сақтау. Өртті анықтау құрылғыларын жарамды күйде ұстау. Барлық эвакуациялық есіктерді сыртқа қарай ашылу және эвакуациялық жолдарға еш кедергісіз ашық ұстау. Сауда орталықтарында алдын алу жұмыстарын өткізу маңызды. Себебі былтыр Алакөл сауда үйі өртеніп, үлкен материалдық шығын келген. Сол үшін де өрт сөндіру, құлақтандыру және түтін жойғыш құралдарының бар жоқтығы тексерілді. Жалпы Алакөл ауданында жыл басынан 13 өрт оқиғасы болып, 11 миллион 462 мың теңге материалдық шығын келген. Алмат Хамид, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Талдықорғандық спорттық гимнастшылар далада дайындалып жатыр. Аптасына 5 рет жаттығу өткізіп, шеберлігін шыңдауға көшкен. Карантин ережесін қатаң сақтайды. Мұндағы мақсат үнемі спорттық бабында болу. Спорттық гимнастшылар бір жарым айдан бері ардагерлер саябағына жаттығады. Спорттық құрал жабықтарын осында әкеліп, жалпы дене дайындығын өткізеді. Күш қарымын сынайды. Олар күз айларында Шымкент пен Алматы қаласында жоспарланған республикалық және халықаралық жарысқа қатысып, жүлдегер болуды мақсат етіп отыр. Өзімді үйреткен әдістерді есіме түсіріп, балалық шағымды осындай балалар сияқты есіме түсіп, соларды да балаларға көрсетіп, олар қызығымен соны жасап, әйтеуір үйреніп жатырмыз. Балаларға ұнайды далада осы емін еркін таза ауада жүріп заниматься еткенді. Мейіржан Нұртілеудің жасы 11-де. Ол жыл басында Алматыда өткен халықаралық жарыста жеңімпаз атанды. Мамандар оның болашағына зор үмітпен қарайды. Спорттық гимнастикаға төселіп қалған жасөспірімнің арманы да асқақ. 5 жылдан асам спорттық гимнастикамен қатысам. 30-дан аса медальдарым бар. Ақпанда чемпионаттан чемпион болып шықтым. Өзіме спорттық гимнастика қатты ұнайды.
конь, прыжок, тағы да басқалар снарядтар ұнайды. Мен болашақтағы мақсатым олимпийский чемпион болу. Спортшылар қазір карантин ережесін сақтай отырып, дайындалып жатыр. Жерлестеріміздің негізгі мақсаты спорттық бабын жоғалтпау. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Тілдеев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы, келер күн қауышқанша. Аман сау болыңыздар.